Может ли Найза приехать в Атырау, раз у вас боец из этого города в главном карде? Просто приземляет! Сейчас Тулигену просто нужна минута в конце. Активизировался Валерий Свердлов. Добрый день, уважаемые гости. Мы начинаем пресс-конференцию, посвященную турниру Найза 79. И у нас бойцы, первая пара бойцов. Алена, вопрос. Нұрберген, бірінші өзіңізді таныстырып өтіңіз. Жалпы рекордыңыз, қалай дайындалып жүрсіз, қай жақтан шықтыңыз деген сияқты. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Есімім Мырзекен Нұрберген болады. Осы Атырау қаласының тумасымын. Кәсіпқойлар арасында бұл алғаш жекпе-жегім, яғни дебют. Мейрам спорт клуб спорт залынан дайындалам, шығанам. Бапкер Мейрам Галиев, Ислам Галиев. Осы қарсыласыңыз туралы жалпы не білесіз? Хабарыңыз бар ма? Қарсыласын бірінші қабылдаған кезде Инстаграм парақшасына қарағанда кикбоксқа қатысқан, самбодан шыққан боевой көрдік. Бәріне дайынбыз, күреске де, стойкаға де. Ертең жақсы жекпе-жек көрсетуге дайынмын, шынтақ, тізе, бәрін бұйырса. Қарсыласыңызды сараптаған болсаңыз, қандай осал тұстары бар деп ойлайсыз? Осал тұсын тек қана стойкадан көріп тұрмын, аяғынан басқа ештеме көріп тұрған жоқ. Толыққанды дайынсыз ғой онда? Дайынмын, бүгінде контрольный салмақ жасауға болады. Сонымен ертең салмақ өлшеу рәсіміне өткеннен кейін восстановление, суббота күні жекпе-жек көрсетуге дайынмын. آقای مسعود بزرگوار، دارن از شما میپرسن که خودتان معرفی بکنید، از کجا هستید، از کدام کشور هستید و کدام باکگراند دارید شما. بسم الله الرحمن الرحیم. مسعود بشیری هستم از کشور ایران. Всевышнего, меня зовут Масуд Башири из Ирана. ادامه. چی گفتم؟ خب سنم 33 ساله. بعد تو Мне 33 года. استان اردبیل کشور ایران زندگی میکنم. Проживаю в провинции Ардебил, Исламской Республики Иран. ورزشم وشو، کیک بوکس و سامبو که حدوداً 20 ساله دارم کار میکنم و Уже مسابقات в течение 20 лет занимаюсь кикбоксингом и самбо. ادامه. قهرمان مسابقات ایران و جهان هستم تو وشو، تو کیک بوکس. Имею чемпионское звание на территории Ирана по ушу и в мире. سال 5 سال ادامه. قهرمان ایران بودم پشت سر هم و عناوین بین المللی و جهانی دارم که بالاخره بعد اینا اومدم تو مسابقات MMA. Поэтому в течение 5 лет подряд я занимал чемпионство на территории Ирана, подряд завоевал Ирана и уже по истечении 5 лет пришел в этот вид спорта. Его соперник сказал, что его уязвимое звено – это стойка. Насколько он с этим сам согласен? میگه رقیب شما گفته که قد و اندام شما ضعف داره
چند درصد راست گفته؟ قد و اندام من تو قفس مسابقات و مبارزه‌ای که قرار با هم بکنیم اون موقع مشخص میشه و میفهمه که درسته یا غلط، چند درصد اشتباه کرده و چند درصد درست گفته. اون موقع То, بهش что он میفهمه. говорит, это я на ринге докажу, насколько процентов он прав, либо он не прав. Что скажет его соперник на это? خب ببینیم رقیب شما چی میگه به شما. Да, сейчас послушаем соперника. бұйырса құлатамыз. Обещает завалить, повалить, да, как уронить, да. Что на это ответит Масуд? مسعود میگه من شما را زمین میزنم. شما گفتنی دارید؟ اونم تو قفس مسابقات مشخص میشه که کی کیو زمین Ну, میزنه. конечно. مطمئن باش Это в اون смерти کسی видно که будет. از تو قفس پیروز بیرون میاد اون منم، حریف ایرانیش. Я думаю, кто из клетки, либо из ринга выйдет, победителем это буду я. А Масуд сам изучал своего соперника? آیا شما اطلاعات داری در ارتباط با رقیب خودتان؟ آقای مسعود؟ اصلا برای من مهم نیست که حریف کیه، از کجاست، چه سبکی کار میکنه. من کار خودم انجام میدم. اون باید منو بشناسه. Одним نیازی словом, نیست من رو بشناسم. для меня это не важно изучить своего соперника, кем бы он ни был, откуда бы ни был и какой титул бы ни имел. Я же вам сказал, я на ринге покажу и докажу. Нұрберген, сізді сараптап зерттеген жоқ екен, өйткені оған бәрібір екен. Айтар жауабыңыз бар ма? Айтар жауабым жоқ. Зерттеу керек еді. Қиын болады. Собота дайындалсын, салмағын қосын. Восстановлениесі дұрыс болсын деймін ғой, енді қарсыласыма сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін. Да, соперник Масуда говорит, что зря он не изучил его, потому что ему придется очень трудно. میگه که رقیب آقای مسعود فرمودن که الکی شما مرا آزمایش نکردید و یعنی در ارتباط با بنده اطلاعات کسب نکردید. اشتباه کردید. تو کیج مشخص میشه که اشتباه کردم یا نه. Ну, это я докажу, что я не ошибся. Хорошо. Спасибо большое. تشکر از همه شما عزیزان. Я тоже благодарю вас. Удачи и успехов обоим спортсменам. Жігіттер, спасибо большое. Саламат, өзіңіз туралы кішкене айтып берсеңіз. Ассалаумалейкум. Менің есімім Саламат. Найза лигасында дебют жасайын деп жатырмын. Бұрында сол 2018-де шықтым, соңғы рет. Қазір рекорд 1-0 болып тұр. 1-0, қазір рекорд. Сол бұйырса, оның алдында да жекпе-жектер жасалды, бірақ любительский, банағы боевой самбо, панкратион деген сияқты. Найзаға енді бағымды сынап көрейін деп тұрмын. Бұйырса көреміз клеткіде қалай болатынын. Қарсыласыңыз туралы ештеңе білмейтін сияқтысыз, иә? Қарсыласым туралы ештеңе білмеймін. Бой жақындағанда тек 5 күн қалғанда беріліп, бұл қарсылас интересоваться етіп, банағы дебютант екен, бойлардан онда ештеңе қарағанда жоқпын. Қарсылас туралы ешқандай мәлімет жоқ, бірақ бәріне дайынбыз, бұйырса бойда көрсетеміз. Абдрауф, қош келдің Қазақстанға. Өзің туралы аздап айтып берсең. Assalomualaikum hammaga. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Najada birinchi jangim. Inshaalloh hammasi setkada hal bo'ladi. Naz победа. Абдрауф, микрофон. Хорошо. Аха, и қаттырақ сөйле. Mikrofonni yaqinroq olib keling. Енді қайталап берші бәрін. Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Abdurauf. Debut jang qilyapman. Xudo xolisa Любительскийda bo'lgan, inshaalloh победа bo'ladi. Он дрался только любительский, это дебют бой. Ну, он сказал, что этот бой я победу одержаю, говорит.
Саламат, қарсыласыңыз сіз туралы ештеңе білмей, десе де өз жеңісіне сенімді. Не дейсіз? Сенімді болғанда енді өзіне сенімді бола берсін. Ертең көреміз ғой. Сенімдігі қай жерге жететінін. Бой көрсетеді ғой, не болса да айта береді ғой. Он может говорить все, что хочет, но завтра клетка покажет. Что он на это ответит? ertangi boy haqida yoki bo'lsa planlaringiz haqida xohlagan gapingizni aytishingiz mumkin hozir. Sopernikingizga birorta gapingiz bo'lsa o'zbekchasiga aytaverasiz. Xudo xohlasa setkada ko'rinadi, nima bo'lsa, inshaalloh. Tadbir bizdan, taqdir Allohdan. Вы собираетесь завтра драться, но сидите очень скромно, нету искр в глаз. Дайте немного энергии. Как вы собираетесь завтра драться, если между собой вы не обменялись даже парой слов? Что ты, Саламат, не айтарсың қарсыласыңа? Қарсыласыма айтарым, бұйырса салмағын жасап, дайын болса болды, біз дайынбыз. Главный салмағын жасап, банағыдай тек бойдан сливаться етіп қойған, травма қылмай, бәрі жақсы болып кетсе, ертең бойда көрсеміз ғой, бұйырса. Басқа айтарым жоқ. Қарсыласыма сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін. Aytyapti sizga vesini to'g'rilasa bo'ldi, tayyorgarligini qilsin. Deyapti, boshqa aytadigan gapimiz yo'q, o'sha setga ko'rsatadi deyapti. Xudo xohlasa ves tayyor bo'ladi, inshaalloh. Hammasi hal. Hammasi setkada hal bo'ladi. Rahmat. Он говорит, что вес уже готов, сетка покажет. Хорошо, жігіттер, рахмет. Адам, первый вопрос вам. У вас рейтинг 5-0. Работай. Какой у вас, есть ли у вас вообще чемпионские амбиции в Лиге Найза? И какой у вас настрой? У вас у обоих нулевые, ну то есть нолик в рейтингах есть, у вас 5-0, у вашего соперника 2-0. Завтра будет, непростой бой, видимо, потому что кто-то из вас этот нолик потеряет. Расскажите про свой настрой, про свои амбиции в нашей лиге. Алло, да, всем здравствуйте, спасибо за вопрос. Я хочу сказать, что я готовился в Таиланде. Перед Таиландом я в Дубае был. Я сюда приехал точно не портить свой нолик. Я приехал сюда показать хороший бой и, конечно же, поднять свой рекорд. Я молодой. Я приехал сюда полностью показать все, что у меня есть. Рамбек, что вы ответите? Салам алейкум. Я Муталиф Диорбек, Узбекистана, из города Андижан. У меня в Найзе дебют. Завтра я покажу, иншаллах. У меня 2-0 рекорда. У Найзе завтра, иншаллах, 1-0 будет. Расскажите, смотрели ли вы бои Адама? И какие у вас есть заготовки на этот бой? Да, я посмотрел его бои в Инстаграме, Ютубе. Он базовый борец. Я базовый боксер, поэтому я буду нокаутировать его в первом раунде. Адам, что ответите? В первую очередь, ответить будем в клетке, не здесь. А так я не только борец, я тоже ударник. У меня тоже в карьере нокдауны были, нокауты были, поэтому не только борьба, завтра будет, все будет. Так желаю, чтобы без травм было и показать хороший, красивый бой. И опять же, я сюда приехал точно не просто так, а только за победой. Если в случае завтра вы выиграете, бросите ли вы кому-то вызов в вашем дивизионе? У меня есть менеджер, мой тренер Фахраддин, он сейчас в Германии находится. У нас с ним большие планы, грандиозные, поэтому мы дальше будем идти по нашему плану. Как у нас планы будут, так будем идти. Но вызов кидать или дальше продолжать здесь драться, я не могу вам сейчас сказать это. Время покажет. Ассаламу алейкум. Адам, вопрос обоим бойцам. ММА Global. Так, у вас оба рекорд, у тебя 4-0, у тебя 2-0. Не давит ли... написано 4-0, брат.
Ну, не давит ли вам этот нолик? Ну, как бы не боитесь потерять? Да, отвечай что-то. Ну, как и любой другой боец, я готов драться. Я сюда приехал не общаться, правильно здесь. Я приехал завтра показывать свои навыки. Я хорошие сборы провел в Таиланде. До этого я в Дубае был, в Германии был. Везде я тренировался, я готовился. Я точно не хочу потерять свой нолик. Ни завтра, ни послезавтра, ни послезавтра. А ты что ответишь? Я с ним согласен. Я тоже не хочу потерять этот нолик. Завтра, иншаллах, покажу. Все, нормально будет. Вот, Адам, какие три, вот реально подчеркиваешь, какие вот прям три минуса твоего соперника? Ну, ты же изучал его 100%. Какие три минуса ты его видишь? Я сюда приехал на коротком уведомлении. Я соперника пару боев посмотрел. Ну, посмотрел, что он ударник. Борьбу ему надо подтянуть. Ну, завтра подтянем и борьбу, и ударку, все подтянем ему. Ага. Диорбек, вот Адам говорит то, что он будет тебя завтра учить в октагоне, и что ты на это скажешь? Пусть говорит, что хочет. А я завтра покажу это в ринге. Эльдар, сізден бастайық. Алдымен өзіңіз туралы айтып берсеңіз, қандай дайындықпен келдіңіз? Ассалаумалейкум, есімім Эльдар От. Мен осы Найзада дебютім, алғаш жекпе-жегім. Енді осы Найзаның, былай айтқанда енді өзім жарқын жұлдызы болғым келді, ашығымен. Енді ар жағын бой көрсетеді, не демей қояйық. Бұйырса, ертең жекпе-жекке мен жіберіп алмаңыздар. Қарсыласым қандай планмен, немен келсе де, менде тек жеңіс бар. Қарсыласыңыз туралы хабарыңыз бар ма? Не білесіз? Қарсыласым жалпы негізі профта өткізген сияқты, бой бір қарағам, бірақ енді оны қатты зерттеп қараған жоқпыз енді. Зерттеп қарайтындай енді ондай бой көрсетіп, ондай үлкен не көрсеткен, төбелес көрсеткен көрген жоқпын. Бұйырса енді ертең жақсы жекпе-жек болайын тұр ғой. Сіздің дебютіңіз бола тұра, болса да дейікші, жанкүйерлеріңіз көп деп естігем. Қай районнансыз, қай ауданнансыз? Район дейікші керісінше. Осы мен Атырау қаласының Ракуш деген елді мекен тұрам, Ракуш деген жерін тұрам. Осыған дейін мен просто Атырауда көк жекпе-жек өткіздім. Бокстан жекпе-жек өткіздім. Ол да енді жарқын жеңіспен, жаңағыдай нокаутпен немен аяқталды. Өзім спортты көп кішкентайымнан айналыспасам да, бірақ спортқа деген өзім интересім жақсы. Бірақ әр жекпе-жегім менің зрелищный болады. По-любому любительский болсын, не болсын, соған уайымдамаңыздар. Қолдаушылар келе ме ертең? Қолдаушылар көп келеді деп ойлаймын. Көріп тұрсыздар, келіп жатыр жан-жақтан. Інілерім келіп жатыр, осы Ракуш ауылымыздан. Бауырларым Дамбыдан келіп жатыр, алыс жерлерден. Керемет, керемет. Сұрақ бар екен. Ассалаумалейкум, всем. Эльдар, ассалаумалейкум, құтты болсын. Дебют. Енді сенің бойларыңды білеміз, байо самбодан, бокстан, зрелище, всегда нокаут. Ертең не күтеміз біз? Нокаут бола ма, доминированный бола ма полный? Или бойды жекпе-жекті мерзімнен бірін аяқтайтын ой бар шығар енді, әрине сенің бойыңды білеміз ғой. Не айтасың осы бойынша? Енді білмеймін, енді қарсыласыма қарасам, енді ондай қатты алып баратқан дене жоқ сияқты. Бірақ енді Аллах бұйырса, енді қолдан келгенше жасаймыз. Нокаут, жанкүйерлерге нокаут керек болса, ол нокаутта да жасаймыз бұйырса. Әрине нокаут керек. Нокаут күтеміз сенен. Рахмет, Эльдар. Аслан, қош келдің. Қош көрдік. Қалыңыз қалай, өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Аслан, ассаламу алейкум. Алейкум. Не бар, не жоқ? Яқшылық. Жақсы. Kendi hesabına anlatabilir misin? Nasıl hazırlık geçti? Yaxşı keçib, şükür Allah'a. Rakibin diyor o kadar güçlü değilsin diyor. Sana bakıyor diyor o kadar güçlü değil, knockout yapacağım. O ringdə görəcəyik inşallah.
Я говорю, что соперник, смотря на него, говорит, что он не особо силен, и говорит, скорее всего, закончим нокаутом. Он говорит, я его первый нокаутирую. О, Эльдар, не дейсіз? Жақсы, жақсы. Көреміз бұйырса енді, ол да енді көп жекпе-жек өткізді деп ойламаймын енді. Оны банағыда айтқандай ғой, оның қандай планы болса да, менде тек жеңіспен солмен аяқтаймыз, Алла бұйыртса. Уайымдамаңыздар, Атырау халқы, жеңіссіз бізде. Sen kendi hangi spor yaptın MMA, boks, güreş? Sırf MMA. Tek MMA. Ancak, ha. Sen rakibin hakkında ne bilirsin? Gördün mü onu? Baktın mı? Bakmışım. Қарамаған сияқты да мен менсіме қарамаған, мен бойларымды вообще мен зерттемеген да. Ya ештеңке bilmейді. Қарауың керек еді сен. Sen bakmadın ona diyor, bakmak lazım diyor. Çok güçlü diyor ben. Bakmışım. Асықпай қара енді мен бүгін. Просто қазақ андай анағыдай өзім, хотя орысша болса, орысшада сөйлеуге болатын еді. Тілін түсінбей тұрмын ғой. Seni anlamıyor diyor. O yüzden bir şey demiyor sana. Ben de anlamadım. Oldu, sen tüsü bitti. Dövüş yarın nasıl gelecek sence? Orada görer inşallah. Ne olacak? Burada deme olmaz. İlginç bir şey olacak mı? İnşallah. Возможно, что-то будет такое интересное, говорит, завтра в бою. Эльдар, алып қосарыңыз бар болса, айтып жіберсеңіз болады. Басқа алып қосар жоқ сияқты, онда сөзінде дұрыс түсінбейміз, енді оны көп сөйлете беріп несеміз. Бұйырса ертең жекпе-жекте көрсетеміз. Үлкен шоу болады деп ойлаймын. Жақсы жекпе-жек өтеді бұйырса. Соған уверен айтамын. Уайымдамаңыздар. Рахмет. Ерген, сізден бастайық. Өзіңіз туралы аздап ақпарат берсеңіз, қандай дайындықпен келдіңіз? Ассалаумалейкум. Дайындығым жақсы, Аллаға шүкір. Дайындықты жаттығу жиын Құлсарда өттім, өзімнің залында. Спарринг партнерларым да жақсы болды, дайындығым бәрі жақсы. Талғат Жұмағалиев, спарринг партнерім, әрі тренерім. Бәрі жақсы жекпе-жек көрсетемін деп ойлаймын, бұйырса. Спорттағы жетістіктеріңіз туралы кішкене айта өтіңізші. Мастер спорттан жекпе-жектен Қазақстан чемпионымын, рукопашкадан Қазақстан чемпионымын. 5 рет алдым Қазақстанды. Рукопашкадан жекпе-жектен. Жақсы, керемет. Айту, қош келдіңіз. Енді сіз өзіңіз туралы кішкене айта өтсеңіз, бізге таныстырсаңыз өзіңізді. Ассалаумалейкум қазақ елі, ассалаумалейкум Атырау. Өзім Қытай елінен келдім. Бірінші рет келіп тұрмын қазақ еліне. Осындай найзаға шығып, бой көрсетуге өте қуаныштамын. Өзім болса, осы Қытайда дайындалдым. Өзімнің ағаларым осы Қытайда JCK лигасында жақсы ұрып жүрген ағаларым дайындап, осы жаққа алып келді. Бұйырса мен де жақсы жекпе-жек көрсетемін деп ойлаймын. Жігіттер, сөйлейтін кезде микрофонды кішкене жақынырақ ұстаңдаршы. Жақсы ма? Жақсы. Келесі сұрақ, қателеспесем, сіз JCK лигасында өнер көрсеткенсіз өзіңізде? Жоқ. Қарсыласыңыз туралы хабарыңыз бар ма? Қарсыласым мен сол аз уақыт қана қалғанда осы жарысты қолға алдым. Бірақ бар енді осы бойларын көрдім. Өзімде солға қарай жақсы дайындалып келдім. Жақсы. Ендеше Ергеннің артықшылығы қандай деп ойлайсыз? Несімен мықты болады деп ойлайсыз сіз үшін? Соққыны жақсы ұстайды екен. Тұрып төбелескен жақсырақ секілді сезілдім.
Ал осал тұстары ше? Кемшіліктері? Кемшіліктері болса, менше бойына қарағанда, алдыңғы жол өткізген бойына қарағанда, күрес жағынан біраз кемшіл секілді. Жақсы. Ерген не дейсіз? Мықты жауынгер ғой. Жекпе-жектерін қарамаған болсаңыз, бұл ертең сізге қиындық туғызбай ма? Жоқ, нормально. Все четко. Я көретін боласыз. Кішкене ертең төбелесесіңдер, жігіттер. Давайте больше эмоций, кішкене бір клетка көрсететтен басқа тағы да бірдеңе алып қосып бір нәрсе айтыңдаршы. Сөзімде жетпей қалды ғой. Ерген, не істейсіз ертең? Жырта майрам бірдеңе бір. Бұл пресс-конференция, жігіттер, сендер үшін жасалған нәрсе. Көрермендер сендерді көрсін деп жасалған нәрсе. Жақсы ма? Кішкене қызығушылық таныту керек. Так, работаем дальше. Ерген, не айтасыз айтуға? Главное, жеңіс қой бұйырса. Бізде от, победа бұйырса. Онда артық ештеңе айтпен бойдың алдында. Көп сөйлеп, ондай адам емеспін. Бұйырған от, бұйырса Аллахтың қалауымен жеңіске жетеміз, иншалла. Жақсы, жақсы. Айту? Алып қосарыңыз бар ма? Негізі сол дұрыс, бойдың алдында көп айтып кетпейміз, бірақ бойда біз аямаймыз. Бірақ бойдан түскен соң біз жақсы араласып кетеміз деп ойлаймын. Бірақ бойда оңай жеңіл келмейді, тағы да жақсырақ дайындан. Рахмет. Рахмет, жігіттер. Ал жігіттер, өздерің туралы кішкене айта кетсеңдер, ағарыс сенен бастайық. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Мен Семей қаласының жауынгерімін. Қазір таңда Алматы қаласында. Бір жылдай болды Алматы қаласында тұрам. Спорттағы жетістіктерін туралы айтып берші. Жетістік. Панкратионның Қазақстан чемпионымын ғой. Қарсыласың туралы не білесің, Ерғанат туралы? Қарсыласын бойларын көрдім. Сәл енді күрескенде грэплинг жағынан қарадым, бірақ енді бір таңғалатындай нәрсе байқамадым. Мен оған ертең қауіпті болады сияқтымын. О, Ерғанат, не дейміз? Оны әлі көріп жатамыз. Енді сіз не істейсіз ертең? Ассалаумағалейкум. Мен Дарбаев Ерқанат, Батыс Қазақстан Ақсай қаласынанмын. Мен Қазақстан чемпионы неден, жекпе-жектен, және де Азия чемпионы, және де Кубок чемпионы жекпе-жектен. Мен бойдан кейін, ұтылғаннан кейін өз немді қарастырып, жақсы жаққа қарта. Стойкымды өзгертіп кішкене, жақсы жаққа, мықты жаққа және. Ертең ағарысы досрочно там деген ойдамын. Көрсетсем оған мықты бойларын. Ең қиын бойлардың бірі мен болам оған. Оның стилі андай ғой, любительский деп ойлаймын өзім, паркертен. Ағарыс? Жақсы негіз, жақсы айтып отыр енді. Ертең осыны күтем осындай бірдеңке клеткада. Ерғанат, сен ағарыстың несін қарадың ба? Жекпе-жектерін сараптап? Не дейсің? Қарадым. Мен бауырымды ұтқан, Темірлан деген. Жақсы ой көрсетті. Оның стилі любительский ғой. Бір-екі ұрат, ол тебет қашат, артқа жүреді көбінесе. Соны байқадым. Атак, бұлай, зрелищный бойдан қарағаматтым. Пакистанецпен турецкен бойын көрдің ба? Көрдім ғой. Қалай саған? Так себе ол. Бола ма? Болады. Ондай бойлар көргем, так себе. Ондан да мықты өңерлермен турецкен негізінде. Сонда мен саған әлсіз болып тұрмын ба сонда? Көреміз ғой ертең. Әлсіз деп айтпаймын, но бірақ көресің ертең. Сенде 4-ші бойда осы жылы, да? Иә, осы жылға 4-ші бой, осы лигада. 4-0 бұл почти қазір. Қалай ойлайсың, Ерғанат? Бәрі брат. Да? Ол маған қызықты емес. Ерғанат бауырым, мен негізі 66 килограммда бой ұстырып жүрген боламын да. Десем мұнда как-то мен менсінбей отқан сияқты өтсін. Жоқ бауырым, мен сен вообще менсінбей отқан жоқпын. Базар жоқсың, мықты баят шығарсың. Бірақ 70-ке бөлек настрой беру керек саған. Пакистандағы ол проходной бой ғой саған просто.
Идея ма чисто подарок берілген деп ойлапсың ба? Ол енді білмеймін енді. Пакистанец как проходной деп айтып болшым енді. Как-никак уанда бір төбелес келді де ол. Отырса да. Бауырым айттым ғой саған. 70 бөлек, 65-те мықты шығарсың сен. Бірақ 70-те бөлек болады бәрі. Денсаулығы қалай саған? Бойы ұзын бұның деген. Саңғырын әрлеу қиын бола ма? Ертең маған жекпе-жекте ерқанатта тек қана бір плюс ол оның бойының ұзындығы ғой. Ал қол, аяқ, күрес ол уже менде болады оны. Көресіңдер. И мені білетін жанкүйерлерім бәрі біледі да, мен күресім ол негізі бөлек. Сенің грэплингің маған жүрмейді деп ойлап тұрмын мен негізі ше. Бірақ сенің ертең мен сондай күрес күтем. Мен сенің өзіне бір дайында келген өзімнің қалай. Иә, тосын сый бар саған. Сөйсе болды ғой. Екеуіңде бір-біріңе тосын сый дайындап келдіңдер осында ертеңге. Әдемі. Қызық. Өте қызық осы жекпе-жек негізі. Өйткені Темірлан үшін, өзім бауырым үшін кек алам деп тұрма, да? Дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс. Иә, дұрыс айтып отырмын онда, кешірім сұрайым. Иә, Ағарысқа да осы соңғы жекпе-жегін жақсы өткізу керек болып тұр осы жылы. Ерқанатқа да қызық жекпе-жек. 270 кг салмақта мен бойларым қатты қызық. Өйткені Ерқанаттың, Ағарыстың өзі айтқан болатын, сенмен шыққысы келетін негізі. Ең бірінші Ағарыстың өзі естіп. Сол таңғалу қалай болды? Сол 70 килограммда өнер көрсетем, абсалта қуғым келіп тұрған жоқ, аз уақыт қалды деді. Сосын жаңа Ерқанатпен өнер көрсету маған қызығырақ деді. Сондықтан да екеуінің жекпе-жектері мен үшін осы картта ең қызық жекпе-жектердің бірі. Сразу айтайын, қалғандарына қарағанда. Рахмет. Жалпы негізі бұл жекпе-жекке геймплан бар ма? Жаңағы геймплан деген қазақша аудармасы менің ойымша енді план, жоспар, жекпе-жекке жоспар қандай өзінің негізі? 3 раундтық жекпе-жек пе әлде ерте бітіру ма? Соны айтсаңыз. 你想着就是对这场比赛的看法，你要打满3回合还是会提前终结？我的想法当然是提前终结的，因为我来比赛嘛，就要打精彩，然后呢，我要打出我的气势，我一定这场比赛争取在2回合之内解决，但最好是1回合。 мен өзімді көрсетуге өте асығып тұрмын. 3 раундқа созылмайды. 2 раундқа барады, бірақ менің ойымда бірінші раундта құлатам деп ойлаймын дейді. Қателеспесем, соңғы 2 жекпе-жегін осыған дейін ұтқан ол мына өзінің қарсыласы соңғы жекпе-жегін ұтылған ғой. Соны сенімділік бере ме, бермей ме? Соны сұрасаңыз. Осы соңғы сұрағым өзімнің. Қалай? Соңғы 2 жекпе-жегін ұтқан Джоу. Дұрыс па? Сол осы жекпе-жегін ұтты, оған дейін ұтылды. Ол осы жекпе-жек ұтқандардың мына найзаға келуіне, алдағы жекпе-жегіне сенімділік береді ме, әлде бермейді ме? Осыған өзіңіздің ойын айтып кетсеңіз. 他说就是对手你的2连胜会不会给自己提取这个就是兴奋度？ 哎呀，我的连胜还会一直保持着，包括这一次的 Naira， 我一定还会就是我第一次虽然来打 Naira， 但是我的连胜一样不会变的，还会继续的。然后我的 Naira 第一次我一定会打得很精彩，然后很精彩的终结，然后包括我之前的连胜还会再继续。 мен жеңісім осылай жалғаса береді. Мен бірінші рет найзада ұрып отырмын. Осы майданда жақсы тұрамын деп ойлаймын, осы бойымды. Өзіме сеніп тұрмын, керемет бір нокаутқа жіберемін дейді. Okay. I will tell you like in short. He say like he's ready for everything. He can wrestling, he can striking. He is ready for 100%. Just tell me. I am also ready. Let's go, brother. See you in the case, then after tomorrow. Okay. Inshallah. Thank you very much, guys. Let's go. Let's go. Ильжан, вопрос первый тебе. Как прошла подготовка, какой у тебя настрой? Классно раскачивали бой. Расскажи вообще, как ты настроен на этот бой? Подготовка прошла отлично. Готовился с сентября месяца в Таиланде. Прошел хорошие сборы. Готов к бою, готов побеждать, готов возвращаться, встряхнуть этот дивизион, как говорится. Все. Кто у тебя будет в углу 20-го? В углу у меня будет Алик Абдулла приехал и Султан Жолдашбек. Султан Жолдашбек и, возможно, мой старший брат прилетит еще завтра на бой. Послезавтра, то есть. Жансерий, какой у вас настрой? Что скажете своему сопернику сегодня?
Ассалаумалейкум бәріңе. Настрой мощный, алхамдулилля. Дайындық менде Алматы қаласында өтті ғой. Алдында постта салғандай. Мен Алматының тауларында дайындалдым. Елжан неде дайындалды? Таиландта. Дайындық мықты өтті, мощный өтті. Бәрі ойдағыдай, бәрі четко. Бойға 100% дайынбыз. Иншаллах. Мощный бой болады ғой 20 күні. Мощный бой. Бұйырса. Ильджан, ассаламу алейкум. ММА Global вопрос. Алейкум ассалам. В последнем бою, бою с Арлаповым, ты сказал то, что возьмешь некую паузу. Мы чаще будем дальше видеть тебя или как? Если у меня не будет никаких проблем со здоровьем или травм, я готов драться каждые 3 месяца, наверное. Так, в самом первом посту, когда Джакс выложил пост у себя, и у меня на канале она была, он сказал, что в этой игре есть уровни, и он сказал то, что ты не его уровня боец. Что ты на это скажешь? Ну вот, он же говорит, в этой игре есть уровни. Вот, значит, я кто будет показывать уровни 20 декабря? Ну, как бы этот... Он не берет тебя всерьез. Что ты на это скажешь? Да не, он меня считает серьезным соперником. Просто он... Я знаю, он нормальный пацан, просто он раскачивает. Насчет уровней клетка покажет 20 декабря. Все, кто со мной выходит, кто меня побеждал, никому со мной легко не было. Так что уровни, думаю, 20 декабря узнаем, кто на каком уровне. Джакс, ассаламу алейкум. Ты сказал то, что в этой игре есть уровни, и то, что ты на голову выше него, и что ты на это скажешь? Вот перед тобой сидит молодой, голодный, как бы этот, он долгое время на паузе был, и сейчас что ты видишь в его глазах? Алейкум ассалям, бауырым. В этом игре есть уровни, деп постоянно айтамыз ғой, жайдан жай ол воздухский әңгіме емес қой. Бұл Найза лигасы воздуханский әңгіме айтатын жер емес қой. Айтылған сөзге конкретно жауап береміз. Бұл айтып отыр ғой, не деп, кім менмен шықты, менмен легко болған жоқ дейді. Рекорды примерно 6-1 ма сондай ғой. Он төбелескендердің бәрі өзбек, Әзербайжан бірдеңелер ғой. Жерге құлатады, үстіне мініп алады, ұрып тастайды. Айтайын енді, қазақша түсінесің ғой да? Түсінесің ғой да? В общем, жерге құлатып тегдауын жасау үшін оған біраз күш кететін болады ғой, конкретно айтайын. Ол бірінші әңгіме енді. Екінші әңгіме сосын айтып отыр ғой, осы кезге дейін менің соперниктеріме оңай болған жоқ дейді. 6 бой 6-ауында астына салып ұрып жатыр. Біріншіден астына құлату үшін, клеткалан құлату үшін біраз жұмыстану керек болады ғой. Құлатқанның өзінде үйті тұрып кетем, берсе. Сосын айтады, стойкада да, жаңағы күресте де таңғалдырмайды дейді. Недооценка істеп жатыр да. Мені ұтпай еще... Асықпашы сөйлеп жатырмын, асықпашы. Ты правильно говори. Қойш. Қарашыш. Ты руками не махай. Тоқташы, мен сен тыңдадың ғой да, қазір сен менің адресімен сөйлеп жатқан кезде. Ты руками не махай. Сен тыңдашы бірінші онда. Давай, говори. Тыңда дейін бірінші сен. Давай, руками не махай. Короче, былай ғой. Айтады да, мені не істемей бар ғой, мені өтпей жатып айтады да, нағыл дейді, пострихну деймі, нені, 70-тің нелерін дейді да, сен айналайын бірінші мені өтіп алшы біріншісін. Елжан, қазақша түсінесің ғой? Жоқ, Елжан, қазақша түсінесің ғой да? Түсінесің, болды түсінесің, мен қазақша айта берейін. Сен бірінші менен бұйырса өтіп ал, сен дивизионға шаппа бар ғой, пострихну дедің ба енді. Ты вопрос слышал? Жоқ, сол айтып тұрмын ғой. Уровни покажу депсің, анау мынау менің сопернигім қиын болған жоқ деген. Слышал, сол айтып тұрмын, сен дивизионға секірмей, сен бірінші менен өтіп ал бұйырса бар ғой. Сосын бар сен дивизионға айтасың ба? Ты вопрос слышал, какие планы? Планы не істейсің мен план 20 көресің сен мен планымды бар ғой. Давай, конечно. Мен план не істейсің сен мен. Мен саған айтып тұрмын, сен айтылған сөзге бар ғой. Сен айтылған сөзге айтып тұрмын, сен дивизионға секірме. Бірінші сен менен өтіп ал конкретно бар ғой. Давай, без проблем. Я сюда для этого приехал. Болды, бәріміз де осы үшін келдік. Конкретно қалай болатынын еще айтады да. ММА-дің уровенін көрсетем дейді да. Қалай көрсетесің? 6-1-сің ғой сен, 6-1. Ты кто? Артем Лобов? Айқайламаш, мен саған ты кто деген мен саған. Ты зачем мне говоришь что-то за рекорд? Ильжан. Ты посмотри, с кем ты дрался.
ты кто демейсің, мен саған ты кто деген әңгіме айтып отырмын, мен саған Нет, просто а айтып ты зачем говоришь рекорд, там, туда-сюда, ты с кем дрался? тыңдасайшы, натуре. Ну, ты Сен ты нормально кто деп говори, атылмашы, ты мен саған нормально ты кто говори. деп отырмын ба, мен саған ты кто Елжан деп отырмын, мен Не, сен ну ты кім нормально екеніңді, говори. командаңды мен нормально айтып отырмын. Мен саған ты кто деп сұрақ қойып отқан жоқпын. Елжан ты кто, ты төбет деген сияқты әңгіме деп отқан жоқ. Сен командаң бәрін сыйлаймын. Мен саған просто айтып отырмын. Сен соперниктеріңмен бұрынғы төбелескен соперниктерім менің уровенім басқа. Түсінсің, мен басқа адаммын, аналар вообще басқа, түсінсің ба? Мен саған конкретно спортивный интерес айтып отырмын. Маған тейкдаун істеу үшін біраз күшің кетеді деп жатырмын, түсінсің ба? Тейкдаун істегеннің өзінде де ито сен ол жерде ұстай аласың ба, ұстай алмайсың ба? Ол екінші әңгіме да. Үшінші әңгіме, мен саған тейкто, микто деп жатқан жоқпын. Түсінсің ба? Просто мен саған конкретно қиын соперник болады деп жатырмын. А про уровень конкретно, иншаллах, про уровень конкретно енді по-любому әркім өзіне уверен болады ғой. Но конкретно удивлю, түсінсің ба? Сен андай, сен мен айтпай жатып, ММА-ды жақсыға үйретем, или болмаса жаңағы пострихну дивизион дейсің да, бауырым, сен бірінші мене өтші. Стрихну дивизион. Стрихну деген ол типа не ма, шулатам деген ба? Стрихну дивизион, это значит, все, я здесь, я ворвался. Я тоже здесь. Понимаешь? Я тоже здесь. Ну вот мы вдвоем здесь. Вот, я пришел. Бауырым, қиын түн болады ғой. Сразу айтайын, мына бәрін көзінше, let's go, мына бәрін көзінше айтайын. Я готов до утра с тобой драться. Знаешь, у меня такой настрой, драться с тобой хоть сколько. Если я тебя... Ты хоть к борьбе готовься, к стойке, я по всем этажам готов. Думаешь, да? Ты думаешь, я тебя буду переводить? Ты думаешь, да? Только переводить? Ты думаешь, да? Думаю. Думаешь, ты тоже думаешь же. Бауырым, до утра бар ғой, төбелесу функционал кім жетпейді. 5 минуттан 3 раунд. Не переживай, хватит. Для тебя хватит. Для тебя хватит. Ондай әңгіме керек емес, құттай болған әңгімесі. Конкретно 5 минуттан Елжан 3 раунд төбелесеміз, түсіндің ба? 5 минуттан 3 раунд, түсіндің ба? Минута отдых. Зачем до утра, 5 минуттан 3 раунд. Кімдің қандай функционалка екенін бәрін сол жерден көреміз ғой. Да, давай, следующий вопрос. Елжан, последний... Вот тебе вопрос. Стилистически он похож на Саралапова и габаритом немножко, ну, как бы этот подходит. Мы все знаем то, что когда ты дрался с Саралапом, у тебя реально были проблемы с дыхалкой, ну, как бы с функционалкой. Что ты на это скажешь? Как бы этот, он реально похож на него. Стилистически? Да, ну, не будет он тебе так же трудным. Стилистически, наверное, они разные, стили разные. Саралапов более, мне кажется, быстрый, в ударах острее. Джакс такой, я думаю, скажу, он терпеливый, такой, как маятник, он долго раскачивается. Такой, короче. Ну и выносливый, наверное, что сказать. Уже хайп, уже накинем пуха тоже. Сильный, мощный, да? Джакс. Что сказать? Чуть-чуть ему тоже. Поддержу его. Айта берейін ба? Газой родной. Елжан қумашы далаға қарай. Ему хайп сырқнуть бірдеңе дейді да. Не хайп, чуть-чуть тебя понял? Пуха, как говорят, же накинуть. Пуху деген не екенін түсінбедім енді. Сен маған бар ғой да, сен маған... Сені безендіріп тұрмын деп тұр ғой, әдемілеп дейді. Сен мені бар ғой да, мықты деп айтпасаң да, например, сен менің адресіме бірдеңе деп не істемесең де, по-любому айтып тұрмын, 20 күні қиын жекпе-жек болады. По-любому ты красавчик, брат, ты красавчик. Жоқ, әңгіме красавчик емес. Жоқ, Елжан, әңгіме красавчик емес. Мен босқа сөйлемеймін. Сен ойлап отырсың, біздің батыстың жігіттері. Он, смотри, засмущался, я ему говорю, красавчик. Батыстың жігіттері. Босқа сөйлемейміз. Мен саған, мені красавчик деп айтсын, или мені Джакс мықты деп айтсын деп айтқан жоқпын мен саған. Мықтылығымызды сеткілеу көрсетеміз ғой, түсінсің ба? Конечно, бауырым, мықтылығымызды конкретно спорттық тұрғыда неде көрсетеміз да? Клеткада. Нет, конкретно, пацаны, вот, смотрите, вы всегда говорите, да, там, клетка покажет, этот покажет. Сол нәрсе, ұнамайды маған клетка деген нәрсе. Вы боитесь друг друга? Если нет, вы реально скажите, что вы сделаете 20 числа вечером. Что ты хочешь, чтобы мы сейчас конкретно подрались здесь? Если есть желание, подерись, брат. Если бой не сорвется, мы прямо здесь подеремся. Нет, это же пресс-конференция. Ну, реально, если вы не боитесь друг друга, реально скажите, что мы должны ждать. Вот мы, аудитория, что мы должны ждать? Кто в клетку выходит, там никто не боится друг друга. Никто не боится друг друга. Вот эти провокационные вопросы не надо. Это, то. Друг друга уважаем. 20-го в клетке покажем
узнаем, кто сильнее. Я готов, я прошел сборы, выхожу побеждать. Все. Ержан, у тебя была вот реально, да, если можно сказать, небольшая пауза после последнего боя. Да. Как тебе вообще трудно не было в целом перезагрузиться мысленно, психически, и как в спорте, вот физически? Насчет этого скажи больше, потому что реально некоторым фанатам это же интересно. Да. Интересно в том, то, что реально после проигрыша, после вот этого момента, как тебе это все удалось, например, выиграть и вернуться сейчас на бой? Ну, разные были мысли. Ну, наоборот, я думаю, Что это... хотел бросить за карьеру закончить? Просто Многие приостановить говорят, были мысли закончили. всякие на эмоциях. После боя на эмоциях просто сказал, да? Да. Ну, были мысли, я приостановил, у меня просто были кое-какие травмы, которые нужно было мне давно залечить. Они мне мешали даже... Залечил уже, все. Да, залечил, уже все отлично. Просто они мне мешали тренироваться, были такие моменты. Ну и наоборот, перезагрузка мне на пользу. Честно, я реально хочу вернуться и очень сильно вот по этим ощущениям соскучился. Да, а вообще в целом в Тае с кем ты проводил сборы рядом? Кто был? Кто помогал, спарринг-партнеры? В Таиланде мои основные спарринг-партнеры это вот был мой брат Магомед Кабардиев, основной спарринг-партнер. Потом мне помогал с Таиланда тоже парень, Ильхом Назимов, тоже такой хороший ударник. И Самандар Рузматов был. В основном они, а так там с разными ребятами я работал, но основные спарринг-партнеры к этому бою были они. Вот. Того, с тобой прилетел Султан Жылдашбек, я слышал, да? Да, он тоже прилетел. Да? В предвкушении главного боя тоже он, если что, да. Хорошо. Джекс, жалпы қалай енді саған мына қарсыласың негізі шыны керек оңай сынатын жаңғақ емес. Жақсы өзінің бір любительский опыты бар. Стойкада да күресте жақсы сөйлеседі. Бірақ көптеген енді фанаты многие говорят о том, что типа ты не вынослив, потому что последний бой типа проиграл, устал. А Джекс, как мы видим, всегда в третьем раунде забирает бои. В прошлый раз у него хороший соперник был из Дартима, Мирбек Исказиев, да, грэплер, да. Он передышал его, да, сейчас выиграл. Теперь следующая задача в Лиге Найза, вы, получается, друг у друга тоже нелегкие соперники. Да. Ты после паузы, а он сейчас, можно сказать, уже второй бой в этом году проведет. Сейчас вин-стриком идет дальнейшим его боям. Что думаешь, Джекс, насчет этого? Не грязный, да, вот так. Как думаешь? Хорошо, насчет него, какие у него сильные, реальные есть моменты, которые ты опасаешься? Соныч ма болды? Осындай бойлар қызық қой негізі халыққа ше. Бәріміз цель поиста бұл жерде цель поиста. Бірақ енді айтып жатыр ғой, Таиландта дайындалдым или жаңағы кіммен дайындалдым деген секілді. Бұл жерде негізі Елжан қателеспесе, Елжанның бұрынғы бойларын қарамаппын негізі. Былай енді танымаймын деп өтірік не істемей ақ қояйын. Төбет деймін, жауынгер болғасын танимыз ғой. Кто ты деген сияқты сұрақ қоймаймын да, түсінбе Елжан. Мен сені танимын да по-любому сырттайша. Мен сен бойларыңды қарамасам да сырттай по-любому мен сені танимын. Короче, мынандай тема ғой. Негізі енді Саралаппен төбелескен бойын көрдік соңғы. Ең бірінші соң қарадық қой. Енді Саралаптан кейінгі бойын қарап, сосын жаңағы неден кейінгі негізі после не оралып тұр ғой, после поражения еще уақыт салды араға. Содан кейінгі мені таңдап қате істеген сияқты да бұл бауырым ше негізі. Конкретно. У многих моментов вот такие происходят. Айтсайын Жандарбек асықпа. Сол мен таңдап қателескен сияқты да, енді ол бір возвышать ету, бір или не істеу емес, конкретно өзіміз бауырымыз ғой, конкретно бар ғой. А так спорт чисто спортшы, маған просто Гасановты, например, Елжан Гасановты өтіп, маған поезд керек та, ему тоже поезд та, например, солай ғой. Менің өзім ойым енді Саралаповтан кейін мен таңдап өзім ойым қателік істеді деп ойлаймын, енді өзім ойымша, барлық жағынан да ше, енді кішкене тағы да бір-екі ой ұту керек еді да, білмеймін, бір басқа ұлттың соперниктерімен енді айтып жатыр ғой, енді ешкім мойындағысы келмейді, маған айтады, сен кіммен төбелестің, сен рекордың ара дейді, ол мен оған айтып, сен кіммен төбелестің, это нормально, бірімізді по-любому мойындамаймыз. Сол түні төбелеседі, бір-бірімізді либо қылғындырамыз, либо удосрочка болады, содан кейін мойындаймыз ғой. Басқалай вариант жоқ, брат, басқалай вариант жоқ. Бірақ менің өзім ойым стилистический тұрғыда да, стойкада да, күресте де, характер, выносливость жағынан, тактический барлық жағынан Елжан Гасанов мені таңдап после поражения, если после еще андай простойдан кейін мен таңдап қателік істеді деп ойлаймын, мен оған өте қиындау соперник боламын да, ол мойындағысы келмейді по-любому. Барлық жағынан ыңғайсыз боламын ғой, ол айтып жатыр ғой, немедленно деген сияқты. Ол Исказиевпен бойын көріп айтып жатыр ғой, ол кезде конкретно 70-800.
болған тема. Енді мын жақтағын енді өзіміз білеміз, Елжан. Саралаптан кейін қате таңдау болды ғой, айтарым осы енді бар ғой. Просто бар ғой, бауыр. Айтарым осы енді, мен сағанша. Иә, зря ты бар ғой. Енді мен саған айтпаймын, возвращайте. Зря ты дерешься демеймін. Екеуміз де адамыз ғой, бауырым. Просто Саралаптан кейін сразу келіп мендей қиын соперник алғаны қиын болды да. Надо было одного мне, да, кого-нибудь? Конечно, и бар, одной кого-нибудь взять, кішкене чуть-чуть побить их, содан кейін бар, тағы да шоу жасап, айқайлап, вот, что там, кто следующий, мен саған по-любому айтам, родной, давай, я. Легких путей не ищу. Вот ты на горизонте появился, хочешь титул, я тоже хочу титул. Вот именно. Выйдем, узнаем, кто лучше. Конечно, родной, айтып тұрмын, мен саған по-любому, мен саған воздуханский сөздер айтпаймын, родной. Бәрі де по факту бар ғой. Все, в клетке будем смотреть. По-любому. Просто енді мына пресс-конференция ғанда пресс деп атайды тұр ғой. Мына халыққа мына отыр қаншама адамдар. Мына Жандарбек отыр арамызда, матчмейкер. Ол бүйтіп күліп отқанмен, ол бәрін бір жерде ұйымдастырып, мощный ойып отқан бала ғой, ол өз жұмысын мықты біледі ол. Просто мен енді Жандарбек айтып отырмын, түсінсің ба? Саралаптан кейін сен мені таңдап, енді қатестерін. Ошибка, да? Ошибка, конечно, родной. Конечно. Темная ночь-то будет. Тяжелая, да. Там свет будет, там свет болады, просто тяжелая. Я люблю такое. Я люблю такую, знаешь, тяжелую ночь. Мен де міне, еркекше. Бірақ мен сен бойыңды көрмедім, енді бір тяжелый бой болып, бір 6-1 бойында, 6-1-сің ба білмеймін, бір қызылған болып, біреумен бір төбелескенді көрмеппін да. Мен қазір, иншаллах, енді спорт қой чисто, егер мен ұтсам 10 победа болады менде, карьерамда ше, ММА-да. Менде 9 победа бар да, бірақ жеңілістерім де бар да, менде ничья да бар да, бірақ андай ол кілең, қанды қырғын шайқас қой, мен айтсам болады да, Елжан бауырым, вот мен қанды қырғын шайқастан өтіп келдім, мен деп ше, міне, конкретно, сен бауырым даже 3 раунд төбелеспеген басқа айтпайын асықпа, сен даже, родной сен, 3 раундта төбелеспегенсің да, менде сен сияқты борец та болды, менде ударник те болды, менде күш көп те болды, химик те болды, химик, не химик деген сияқты болып тұр да. В общем, сондайлар болды, бәрі менен төбелесіп көрдік та енді, а сенде бауырым просто ең қиын бой болғаның Саралаповпен ғана болған шығар, и карьераңда пока штоға 2 қиын бой болады ғой, Саралапов болады, сосын мен боламын ғой, сосын потом өзің андай вывод жасайсың ғой, Джакс қиын болды ма, Саралапов. Ол возвышать ету емес бауырым, еркекше айтам. Либо Джакс, либо Саралапов деп өзіңді ойланасың ғой. Оппозиция сильная у Саралапова или у него? Ол айтты прямо ойда, типа. Я же сказал в прямом эфире, сказали, кого сильнее считаю. Я сказал, Саралапова я считаю уровнем выше. Ну, я не говорил, что он слабый. Так что, да, ну, считаю выше уровнем. И ты договорил, да, брат? Ты договорил? И ты говоришь же, я никого не побеждал еще в профессионалах, не дрался сильными. Ну, я, брат, в любителях таких нормальных ребят побеждал, серьезных, которые... Любители, брат, там 3 по 3 было, ММА 3 по 3. Любителіңе, родной, әңгіме жоқ. Білем ғой мен сені бұрында гамманы ұттым ба, айтып тұрмын, мен возвышать етпеймін өзімше. Мы в одном весе выступали, мен возвышать етемін деп, айтпаймын, сен кімсің, любитель не істен депші. Мен сен көрдім, гамманы чемпион мира болдым ба, бірдеңе болдым. И жаңа панкратионнан чемпион болдым. Бәріміз бір Қазақстанда тұрамыз, бір командамыз, бәріміз көріп жүр қой. Әңгіме жоқ, чемпион мира, двухкратный, трехкратный, әңгіме жоқ. Красавчик, мен ондай двухкратный чемпион мира емеспін. Но там 20-сы да бізде 20-сы күні, родной, вообще басқа әңгіме ғой, түсіндің ба? Сен любительскийді ұмыт, родной, Саралаповты ұмыт, тебе ждет Джакс ғой. Все, я родной, готов. өте қиын болады. Брат, вот ты с такими, как я, не дрался. Вот кому ты проиграл, слушай, кому ты проиграл, ты говоришь, да слушай, я потом, ты потом скажешь, кто вот тебя побеждал, борцы, брат, у меня другая борьба. Я не такой борец, который вот переводит и просто тебя вот так обнял и держит. Тебя ждут разные этажи, вот знаешь, просто бардак будет, брат. Бывает же, ты видел, как собаки дерутся, питбуль, когда дерется, бардак устраивает. Отошел, укус. Не, я тебе примерно говорю, сравнять. Ты видел, как питбуль вот так дерется? Такой же бардак примерно будет, знаешь? Зашел, ушел, вышел. Собака, не собака, білмеймін. Екеуміз төбелесеміз ғой берса. Я тебе примерно говорю. Примерно, адамыз ғой по-любому. Собака, не собака. Я не говорю, что ты собака. Жоқ, біліп тұрмын сен мен видео айтып тұрсың. Удосрочить его или что? Я готов. Если будет момент его удосрочить, я это сделаю. План какой у тебя? Примерно. Нет, вот я же говорю, если будет момент удосрочить, я его удосрочу. Если будет, ну, будет он выживать, будем 3 раунда драться. Будем драться, пока гонг там не прозвучит. Когда не выживал? Какое выживание?
какое про выживание говорит он. В общем, айтып жатыр ғой мен. Жак, ледниковый период еще не прошел. Выживания не будет, брат. Питбуль дей ма бірдеңе деп жатыр ғой. В общем бар ғой енді айтып жатыр. В общем сұмдық болады ғой енді. Сен күресің енді бар ғой, мен енді өзім ойым ғой енді конкретно сен күресің өтпейді ау. Неге десең енді Мейірбек Есказиевтің бауырымның күресі вообще бөлек деңгейде да. И стойкасы да. Жоқ, позиционкасы да жақсы. Как мужчина говорю. Позиционкасы де мощный. Позиционка. Ондай позиционка сенде жоқ. Такой контроль не чувствовал. Я тебе говорю, с кем ты борешься, брат? Какой контроль? С кем ты борешься, это не те. Очень серьезный контроль тебя будет ждать. С кем ты борешься дегенде біз енді мында қазір Дартим командасында жақсы балдармен өтіп жүрік қой. Мен ойлаймын, сенің контролің ондай деңгейде деп ойламаймын. Ты у них спроси у них. Зачем мне спросить? Нет, у меня когда залеживание, я если перевожу, я жестко бью. Если я перевожу, я бью, я не залеживаю вот так, шорты не держу. Контроль бывает разный, брат. Контроль бывает, просто ты держишь шорты, а бывает ты перевел и бьешь его. Родной, бірінші ұру үшін сен бірінші контроль ұстау керексің ғой, түсінсің ба? Конечно. Сен по-любому бірінші ұру үшін бірінші контроль ұстау керек соперник. По-любому. Сен ұрған кезде тұрып кетемін ғой. Сначала надо на бой еще уйти, скажи, брат. Жоқ, сен әңгімелерің андай болып кетіп жатыр да, бірдеңе питбуль. Ну, брат, ты говоришь обычные вещи, знаешь, вот ты говоришь, что перевести нужен контроль, это понятно. Елжан, обычные вещи говоришь. Вот именно бізде ертең обычный вещь болады ғой, конкретно обычный вещь. Просто адамдарға шоу болады, 20 күні билет алып келеді, ал біз үшін это просто работа ғой, күнде тренировка істеп жүрген тренировкамыз болады, түсінсің ба? Обычный вещь, бәрі обычный бар ғой. Жандарбек өз орнында, Нұрбек аға өз орнында, камералар сүріп отырады. Бәрі обычный болады. Чисто рабочий день. Чисто рабочий день. Күндегі обучалкалар, сен, например, төбет, қара родной. Сен күнде өзің төбет топтайында ағайың үйретіп отқан нәрсе, солай ғой да, родной да? Например, өзің навыктарыңа сенесің. Мен өз командам үйретіп отқан нәрсе, түсінсің ба? Сен айтып жатсың, с кем ты боролся или кто-то өйтіп, күлме, родной, өйтіп не істемеді. Я так не говорил, ты зачем мои слова меняешь? Блин, он как любит вот так. Я ему одно говорю, он туда добавит сверху, и типа я плохой, поняли? Какой плохой? Мен сен сөзіңді айтып отырмын ғой, мен плохой, неплохой, мен сен конкретно. Брат, я тебе говорю просто, что у меня борьба другая, и все, понял? Не ғой? Обычный 20 декабрь міне аяқтайықшы. Дақой сөйлеп кеттік. 20 декабрь, как обычный день. Все работают, Алена работает. Кто побеждает, да, келіп не алады да. Просто кімнің, бауырым бұлай ғой, бұл ойында кімнің өруіні мықты, сол ұтады да. Енді мына сөздердің бәрі кішкене просмотр жинап халықты қызық үшін ғой. Ал менің өруінім сенен конкретно бауырым басқа өруінім бар ғой. Мен саған соны айтайыншы. Саған қиын түн болады, осыны айтайыншы. Держи это вот до конца. Конечно, родной. А когда не до конца? Мен саған воздуханский әңгіме айтып отырмын ба? Рухфайтингте отырып па саған әлде, бостан-босқа сөйлеп та. Что начинается? Да, я не знаю, вообще главный же бой был у нас. Сейчас почему передвинули? Да. Потому что 2 пояса есть. И перед вами еще бывший, сейчас секунду, бывший боец, который за пояс дрался. И у него тоже важно было. Біз ойладық қой өзімізше. Просто нет, ребята. Мы думали соглавный на ребят, подождите, ребят. Это идет всегда. У каждого боя есть свой, как можно, свой статус. И по статусу это поднимается. Так что это и есть хорошо, то, что вы в мейнкарде уже, если честно. Это уже важно, хорошо? Так что, нет, это и нормально. То, что если вы в мейнкарде деретесь, перед вами... Прелимде тұрмаймыз ғой, по-любому, родной енді. В любом случае, это лучше, чем прелимах. Ильзам, тебе еще вопрос. Ты смотрел бой Майка Линариса и Тимура Серикулы? Да, смотрел. Скажи, что думаешь, и твое мнение, что не получилось у Тимура, и готов ли ты... Мне понравилось, как ты сказал, что ты не ищешь легких путей, и готов к самой серьезной позиции. Готов ли ты выйти с Майком Линарисом сейчас? Вдруг, давай гипотетически предположим, и забрать у него этот пояс? Конечно, готов. Я посмотрел этот бой. Первый вопрос, что по бою Тимура, да, с Лихарисом. Я думаю... Тимур, как мы знаем, базовый ударник, боксер. Я думаю, ему вообще нужно было, не знаю, не буду умничать, мое мнение, в стойке он мог бы этого бразильца разбирать все 5 раундов. Просто он чуть в борьбу вложился, где-то подзатек, вот я думаю, вот это сказалось. И уже к 3-й, 4-й, вот остальные раунды. И то, и бразилец особо и ничего реального не сделал. Настолько он в себя не верил, он даже не понимает, что
реально, что у Тимура руки там затекли. Он уж, я смотрю, что попало, кидает там, где-то попадет, он аж не верит. Я не знаю, если нормально этот бой пройдет, иншалла выиграем. И Лихареса я готов встретить. И я удивлю всех. Я не собираюсь с ним драться там, играться. Просто я покажу, что таких бойцов я могу побеждать досрочно. Я слышал, он с 2018 года не проигрывал. Вот все в первый раз бывает. Я готов это, короче, сделать. Но сейчас передо мной Джакс. Не будем забегать вперед. Мы решим, кто из нас подерется за титул 20 декабря вечером. Функционально ты готов к 5 раундовому поединку? Готов, конечно, готов. Просто пусть мне скажут за 2-3 месяца. Я нормально хоть дайте пройду лагерь. И все четко будет, честно. Турнир в Астане. Просто я говорю, там нормально будет. Ассалаумалейкум. Екі жауынгерге ертеңгі бойда сәттілік тілеймін. Сұрақ Джаксқа. Джакстың бойларын білеміз енді. Стойкада жақсы төрлеседі ғой. Соңғы бойда найзада тоже толды. Корона ударлары шынтақ, колено ғой. Ертең сондай бана өзінің яркий бой көре аламыз ба бана өзінің. Корона ударларың бар ғой. Алейкум ассалам бауырым. Шынтақ колено деп отыр. Шынтақ колено деген вообще в основном клинчта пайдаланылатын нәрсе ғой да. Негізі мен тек қана шынтақ нәрседен бөлек джебтарым, право прямой, априкот деген нәрселерім жақсы әлі көрсете алмай отырмын. Осы бойға бұйырса Елжан Гасанов бауырымызбен жақсы көрсетейін деп тұр ғой бұйырса. И джеб. Вот так нормально. Когда ты говоришь, мы покажем, это нормально. Ты такой четкий пацан. По-любому. Негізі джебтарда жақсы да, право прямой, раз-два деген сияқты нәрселер бар. Соны әлі көрсетуге мүмкіндіктер болмай жатыр да. Вот ертеңгі бойда бұйырса ашылып көрсетеміз ғой. 4 жылдан кейін, даже 4,5 жылдан кейін төйлесейін деп тұрып, бұрында төстім жайық аренада. 2 рет төйлестім. Екеуі де досрочный победа болды, екеуі де нокаут. Иншаллах 20 күні енді чисто спортивный интерес, бұйырса соны қайталаймын деген ойдамын. Ол да солай шатты, мен де солай шатым. Айтып тұрмын, біз оған дейін сөйлесіле береді ғой, даже UFC-де сол конкрет сол түні шешіледі ғой бәрі. Кімнің мықты екені бар ғой, конкретно халықтың алдында кімнің майкпен төбелесуге кімнің өреуіне жететін, кім қандай өреуінде екенін сол жерде көрсетеміз ғой бұйырса. Оған дейін әңгімелер атақ айтыла береді ғой. Джакс, вот ты не думаешь, что он тебе говорит, там, ты четкий, этот, красавчик, то все, он просто твою злость немножко убирает вообще в целом. Злость дегенде бір, злость жоқ, жесткий настрой бар ғой, бешеный настройшы. Злость жоқ, конкретно айтайын, но жесткий настрой бар, ешқандай босау жоқ, конкретно бар ғой, бәрі четко настрой, бәрі. Жаңа төйлесіп жатқан жоқпыз, 5-ші бір, 4-ші или 6-ші бойымыз емес. Нешінші жекпе-жегіміз уже бәрі, Аллаға шүкір, бәрі ойдағыдай. Четко ғой бәрі үшін. Айтылды ғой біраз әңгіме. Қалғаны фейс-то-фейсті айтамыз, жайлап ертең дұрыстап салмақ жасаңдар жігіттер. Салмақ жасалайық. Вес делайте, потом восстановитесь, без всяких проблем. Вечером горячий стердаун, и 20-го нас ждет жаркий бой. Горячий десерт, да? Я думаю, не стоит. У нас еще завтра есть, и это сделает Нурбек Карабала. Все, рахмет, жігіттер. Последний вопрос, Жансерик, мы ждем ваш выход. Вы также под Айкон будете выходить? Эйкон. Да, Эйкон. Right now. Right now? Сейчас деген, дәл қазір, дәл осы моментте история істеймін деген сияқты әңгіме ғой үшін. Әрбір бой тарих қонды, бауырым, по-любому. Елжан, а ты под что будешь выходить? Блин, еще честно не думал. Только я проснулся минут 20 назад. Сейчас я переварю все в голове, и я скину вот эти... Все, что надо, под какой трек, с кем, когда. Бұйырса шоу болады ғой, шығуымыздың өзі шоу болады ғой, жайдан жай. Енді халық билет алып келгесін, халық деген енді демалу керек қой, қызық. Көшеде төбелесуге болмайды, сотталып кетесін. Осындай бір-бірімізде осылай балет етіп, эмоция шығарып, қызық, әркім өз жағына не істеуі мүмкін, бауырым маған балет етуі мүмкін, қасындағы бала Елжан Гасановқа етуі мүмкін. Это нормально. Болельщиктер екі жаққа бөлінеді, это нормально бар ғой. Мынау маған бірдеңе дейді, например, ол да нормально, басқа біреу бірдеңе дейді. Это нормально ғой бәрі. Главное, өз жұмысыңды чет кетіп, сол күні, сол түні бүкіл халық қарайды ютубтан прямой эфир. Сол жерде халық болады, жайық арена полный. Лига қарайды, например. Сол жерде поисқа өзіңнің қандай деңгейде дайын екенді конкретно көрсету керексің ғой. Сол кезде уже ары қарай жылжисың да.
Вот менің ойым осы, иншаллах, осыны мен конкретно көрсетем. Бостан босқа воздуханский әңгіме айтпаймыз ғой. Вопрос Елжану. Примерно мына сценарий, автобусский сценарий болады сияқты мына жерде. Жакс, примерно. Үстіңе мініп алады, 4-5 минут үстінде жатады. Ол, например, лично маған көп ол скучный болады бойы да, андай үстіне жатып алып, мыжғылай береді, бүйтеді, сөйтеді. Елжан, ты готов подраться с ним в стойке? Конечно, готов, брат. Смело, да? Конечно, смело. Я и говорю, я готов. И в стойке. Моя стойка ничем не хуже. Если я борюсь, это не значит, что у меня стойки нет. Кто меня знает с любителей, я в стойке нормально. Всё, давай. Стойка у меня в порядке. Жду тогда стойка. Все, борьбу что, убираем, что ли? Я не понял. Чисто профбокс деп қойшы. Ждите кровь деп қойшы. Я нормально. Бәрі, давай, родной, сәттілік не болса. Вес жасап алайық ертең. Давай, красавчик. Ереке, сізден бастайық бірінші. Жалпы қарсыласыңыз туралы не білесіз? Жекпе-жектерін қарадыңыз ба? Қаншалықты дайынсыз? Ассалаумағалейкум баршаңызға. Қарсыласым айтарым, қош келдің Атырауға. Қарадық, зерттедік. Ондай бір қатты апасыныз көріп тұрған жоқпыз. Соғат, күресет. Үшін, қандай неге де бәрін дайынбыз ғой. Біз жақсы жекпе-жек болады бұйырса. Бірақ досрочно болады. Ол стойкаде ма, ол партер ма, бірақ досрочно болады бұйырса. You are welcome from Kazakhstan. Казахстан. Пусть, пожалуйста, расскажет о себе, о своем спортивном бэкграунде, ну и, в принципе, все, что захочет рассказать. با سلام و درود. اولا خوش آمدید به قزاقستان. فعلا در ارتباط با خود صحبت کنید و خودتان معرفی کنید و هر چی دوست دارید بفرمایید. سلام قزاقستان. اول از هر چیز ممنونم از لیگ نایزا که این فرصت رو بهم داده که بتونم خودم رو ثابت کنم. دوم از این که Огромное спасибо Казахстану. Биять по جمله صحبت کنیم. Огромное благодарю вас и огромное спасибо Казахстану за его теплое гостеприимство. Также хочу поблагодарить команду Найза за приглашение. Эдома. و دوم از این که از حریفم ممنونم که قبول کرده من بازی کنه. بعد اینکه میدونم پهلوونه، شایسته است، رکوردش خوبه. انشالله که هم من هم ایشون بتونیم روز شنبه بهترین خودمون باشیم. که یه بازی خوب نمایش безерим аргументом БМ. И хочу также поблагодарить своего соперника за то, что он принял решение со мной побороться. Для меня это большая честь. Я ему тоже желаю счастья, здоровья и благополучия. Эдома. و اینکه انشالله هم من هم ایشون بهترین خودمون باشیم که مردم لذت ببرن، چه مردم ایران چه قزاقستان. به هر حال من نماینده ایرانم، ایشون هم نماینده قزاقستان دیگه. هم من هم ایشون بهترین خودمون باشیم که در حد اعتبار نایزا باشه، در حد اینکه مردم لذت ببرن دیگه، همین. و یعنی این ورزش یه بیزینسه، چه برای من چه برای ایشون. هر دوی ما امروز برای پول اینجا هستیم. برد و باخت معنی نداره. همین که اینجا حضور داریم، خودمون یه جنگجو، یه دونه قهرمانی برای خودمون. Дело в том, что ни я, ни он, мы не бойцы и мы не герои. Мы представители своих стран, представители своей же национальности. Я представляю свою республику как Иран, и мой соперник представляет республику Казахстан. Для нас это большая честь. Мы должны, каждый из нас, защищать интересы своей страны. И с другой стороны, вы поймите, что любая, значит, игра, любой бой, это есть игра на самом деле. Кто-то ради денег борется, а кто-то ради имиджа. Давайте мы с соперником будем бороться за единство, за то, что наши народы гордились нашими достижениями. Очень спасибо большое ему за ответ. Очень красиво и очень приятно для всего Казахстана. Если теперь перейдем непосредственно к самому поединку, что он знает о своем сопернике как о спортсмене? خب یک دنیا تشکر که شما در وصف مردمان بلخص به ویژه در ارتباط با مردم قزاقستان سخنرانی‌های خوب داشتید. ما خیلی خرسند شدیم از سخنرانی شما و خواستیم از شما بپرسیم که چی اطلاعات در ارتباط با رقیب خویش دارید.
اطلاعاتی که ازش دارم این که سر کمربند بازی کرده، بعد به قول خودمون دیزل ماشاءالله پهلوونه، همین که استراکر خوبیه، سرسخته، من دوستش دارم، یعنی جنگیدن رو باهاش دوست دارم و مطمئنم که بازی قشنگی میشه، چون منم مطمئنا کم نفروشم، اینجور که معلومه ایشونم کم نفروشه چون بازیاشو دیدم. بعد خلاصه این که خیلی پهلوونه، دمش گرم. Факт то, что да, насколько я вам сказал до этого, что абсолютно не знаю его и не хотел про него даже разузнать. Но я разузнал то, что он отличный боец, он храбрый мужчина, достойный соперник. Поэтому мы с ним будем бороться ради своих же интересов. Я ему и победу желаю, но с другой стороны, это ринг, это борьба, кто победит, кто сильнейший победит. Его соперник сказал, что он хочет его удосрочить в первом раунде. Что ответит на это спортсмен? میگه شما گفته بودید و رقیب شما ببخشید رقیب شما فرموده بودن که در راوند اول شما رو به زمین میزند. چی گفتنی دارید؟ انشالله که خیره. Во всем воле Всевышнего. Ирлан, вам, может быть, есть что сказать? آقای ایرلان مگه شما گفتنی دارید؟ نه بس. Это вопрос был Ирлану и его сопернику. Так, не айтамыз енді. این سوال بود به ایرلان. Көрсін қарсыласы енді өте не екен, вежливый не екен, бірақ енді бұл сеткінің сыртында вежливый бола берсін, но бірақ сетке кіргенде мен оған конкретно көрсетем ғой, қазақтың батырлары қандай болу керек екен. میگه خب بله رقیب ما آدم خیلی ملایم و محترمی است. من به شما نشون میدم که من چجوری یک قزاق قهرمان هستم. همه چیز روز بازی معلوم میشه انشالله. که من گفتم اول صحبتم گفتم من اهل ادعا کردن نیستم، بعد چون میدونم یه مشت چه بلای سر آدم میاره. رزمیکاری که سرش مشت خورده باشه ادعا نمیکنه. انشالله که من بتونم بهترین خودم باشم دیگه. В начале своих слов сказал о том, что заранее гадать не надо. Это все на ринге. Мы покажем и докажем. Видно будет там. Заявлять такое не надо. Бұл бой осы үшін дайындаламыз біздер. Былай айтқанда ол тек 3 раундпен төрешіп нете емес. Әрине ол бәрі Аллахтың қалауы болады. Бірақ өзіміздің дайындалған мысалы былай айтқанда үй жұмысы дейді ғой. Үй жұмысымыз бар. Соны берсе көрсетеміз. Былай айтқанда сюрприз. ببینید آقای ایرلان فرمودن که بله ما رقابت سالم خواهیم داشت و همه چیز امید به خدا است که درست است که الله بالاست که شما گفتید، اما من دوست دارم که ببرم و بازی خوبه باشه. مسلما هر کی تلاش بیشتری کرده باشه، سختی بیشتری کشیده باشه، برنده از کیج میاد بیرون. و اینکه если он трудился много, я думаю, он победит. Ереке, жеңіс сізде болады деп отыр ғой енді өзі де. Өзі айтып тұр ғой енді. میگه شما اقرار به لسان میکنید که رقیب شما برنده است؟ نه من گفتم که هر کی بهتر باشه، هر کی بهتر تمرین کرده باشه مسلما برنده میشه. برای من Но я это не говорил. Значит, смысл моих разговоров заключается в том, что выигрывать будет сильнейший. Спасибо вам большое. Спасибо вам тоже. Удачного боя. До свидания. Добрый день. 20 декабря вам предстоит бой за чемпионский титул Лиги Найза. Как настрой? Очень серьезный день, очень серьезный вызов. Смотрели ли вы бои друг друга и чем будете удивлять 20 декабря зрителей? Давайте с вас начнем. Ассаламу алейкум. Я бізде 20-сы ертең ару күні
за пояс бой болады. Бір-біріміздің бойымызды енді мен қарап шықтым. Бір апта бұрын берілді бұл соперник. Бір апта бұрын берілді соперник. Саменаға бойларын қарадық. Бұйыртса 20-сы күні жекпе-жек жақсы болады деп ойлаймын. Қызық емес уже сенің айтқандарың. Басқаша айту керек. Емес пе? Иә, сен кішкене бойыңды қызықтырса 57-ге поясқа төлесейін деп жатсың, жай ғана рейтинг емес. Давай, ұялма. Бос отса, сенің лигаң, сенің салмағың, осы жердегі поясқа сен маңызды адамдардың бірісің осы жерде. Давай. Более қызығырақ, интереснее, ұялма. Енді бұл бір апта 5 күн бұрын келген соперник қой, мен Еламанға дайындалдым да. Разница ешқандай жоқ қой, бәлем. Ертең Еламанмен Асаном бой болады сен. Кеше ғана сұрақ қойып жатқан маған көптеген, вот многие люди вчера задавали, почему бой Еламана и Булата не перенесли. Кстати, вот такой вот важный вопрос был. К сожалению, Еламан получил травму. Булат после Усть-Кеменского турнира полностью начал подготовку в Атырау, правильно? Да? Дайындалып кетті. В связи с этим необходимо было в любом случае сделать этот бой. И тот, кто выиграет этот бой, будет защищать в любом случае второго претендента за пояс. Вот и все. Так что давайте. Ислам, как дела? Добро пожаловать в Казахстан. Ты сделал очень важный выбор в своей карьере. Один из важнейших выборов в карьере. Сейчас ты, если не ошибаюсь, в Таиланде, да, готовился, да, последний сбор проходил. Там живешь, да? Сонда тұрасың ба қазіргі уақытта? Қай залда жаттығу жасап жатсың, соны айтып кетсең, өзің туралы таныстырып қазір кішкене. Потому что люди не знают, кто ты, откуда, что именно. Qanday bo'ldi trenirovkalar deyapti, Tailandga yashayotganding deyapti, qanday tayyorlanding deyapti. Trenirovkalar endi. Qayda bo'lding, qanday zal? Nastroying qanday deyapti. Там eng yaxshi там как его выбор сделал, o'shani so'rayapti. Hammaga assalomu alaykum. Жақында. Hammaga assalomu alaykum. Men tayyorgarligim yaxshi bo'ldi. Tailandda Tiger Muay Thai'da trenirovka qilib shug'ullandim. 2 oydan beri zborda edim. Menga nayza poyizga boy bergani uchun qabul qildim buni. Men tayyor, hamma taraflama. Stoyka, barba, hammasi tayyor. Жалпы Булаттың жекпе-жектерін көрген шығарсың. Сіз аударасыз ғой, иә? Қазақша сөйлейін ба, орысша сөйлейін ба? Орысша. Хорошо. Он же вот сейчас выбрал драться за пояс против Булата. Он видел его бои в любом случае, я думаю, да? Не опасается ли он, например, Булат? Сейчас на данный момент Булат и у него хорошая борьба и хорошая стойка, так как он доказал в последнем бою, нокаутом выиграл своего оппонента. Вот насчет этого, что он думает? Какие у него есть, можно сказать, арсеналы? Что есть у него против Булата? Чем может удивить? Nimaga qabul qilding deyapti, bu boyda deyapti. Kuchliligin bilasan, udarkasi ham, barbasi ham yaxshiligin deyapti. Nimaga ishonding deb aytyapti. Menga bunaqa возможность, bunaqa sharoit birinchi marta taklif qilindi. Kamar uchun. Men har taraflama o'zimni tayyor deb bilaman. Bulat Zalambekov ham udarnik, borotsa, u har tomonlama kuchlik. Harakat qilaman, nasib bo'lsa erta ringda hammasini ko'rgazishga. Men tayyorman. Sparring, hamma narsa. И он говорит, что это Булат тоже не отказался бы, если такой возможность был бы. Правильно? Если за пояс ты же тоже не отказался бы. Жалпы Булат, не ойлайсың қарсыласың туралы. Сен көп қарсыласың туралы информация білмейтін шығарсың, иә? Жоқ, көп білмейміз. Қалай саған қиын емес па өзінің қарсыласына білмеу, жекпе-жек өткізу? Жоқ, бойларын қарадық қой енді, бір-екі бойларын қарадық. Қолынан не келеді екен, не істейді екен. А так менімен шығуға өзімді отказ беретін едім. Именно менімен шығуға. Тайгер готовился, говорит, нормальными пацанами. Да, там, 2 месяца хороший. он сборы прошел, Тайгер Муай Да, Тай. да, Все там. это время он был в форме. Сейчас он получается как темная лошадка выходит на бой. Если даже сейчас он выиграет пояс, он сделает большую историю в Лиге Найза, так как он будет первым чемпионом с Узбекистана. Мы завтра не знаем, что будет, но в любом случае, да, конечно, это будет тоже большая история. И с другой стороны, и с той стороны. Что еще можете сказать друг другу? Что думаете? Брат, иншаллах, бой, да. Жақсы бой көрсетейік, достойно. Екеуің бір-біріңе пайда болып қалсыңдар. Осылай
бір апта бұрын 5 күн бұрын өзің жазған екенсің комментарияға мен семья шығамын Да, деп. да. Соны көрді. Я готов. Иә. Комментарияда я готов. Мен сені сыйлаймын, что сен бір апта қалған кезде өстіп қабылдап риск жасағаныңа. Мен ұзақ дайындалдым ғой бұл бойға. Алдыңғы бойымнан бастап 5 раундтық бойға дайындалдым. Соған дайын бол. Жақсы бой көрсетейік Man екенбіз. hali 5 raundlik bo'yda urushmaganman. Titulni bo'y kamar uchun birinchi marta urushyapman 5 raund. Nasib bo'lsa, inshaalloh 5 raund urushaman Xudo xohlasa. Рахмет. Было кеше көрген шығарсыз мүмкін. Багдад Жубануш выставил сторис о том, что хотел бы в будущем подраться за пояс 57. Что ты думаешь? Как тебе оппозиция Багдада Жубануша 57? Иә, Бағдаттікін көрдік, кеше историясы оқыпты Найза. Екінші пояс керек деп. Енді Бағдатта бұл лигада асарын асап, жасарын жасап саған бала ғой. Мен ойлаймын енді ол жігіттерге сырт жақтың поястарын жинау керек деп. Біз өзіміздің елдегі поясқа таласа бермей, бауырларына жол берсін. Мысалы, қырғыздар, өзбектер, қырғыздар жан жақтың поястарын жинап отыр да лиганың. Біз Қазақстанда өзіміздің лигаға, өзіміздің поясқа таласып жатырық та өз арамызда. Лучшысы сыртқа шықсын, мықты бойларға. Өзімен де сөйлескен мен Бағдатпен алдында. За граница шығам деген, иә, мен құптамаймын негіз Бағдатпен. Енді за пояс қол, брат. За пояс любой мен шығам ғой. Бағдат болсын, мына жерде кім болсын. Егер де защита болатын болса. Защита, енді Алла қаласа ертең ұтып атсам, мен защита бірінші еламанмен ғой. Жалпы. Жалпы был теориялық сұрақ, теоретический вопрос. И если бы я сейчас вот завтра напишу, но это будет так, извините, пожалуйста, я далеко ухожу, но будет так, то что вам необходимо будет защищать пояс против Багдата. Вам нужно будет в любом случае драться тогда. И будет интересно, десем. Көреміз. Негізі мен өзім айтқанда жаңа, лучше сырт жақтың поястарын елге әкелсін бәрі. Өзіміздікін бауырларына тастасын болды. Мына лигада бәрін көрсетті ғой, өзінің күшін бәрін, мақтылығын. Лучше сырт жақтың лигаларына барып, сояқтың поястарын елге, командасына әкелсін деген ойдамын. Многие недооценивают Ислама, но я думаю, он покажет хороший бой. Да? Да. Многие, наверное, да, не знают его. Но С моей стороны нету, брат, такого. Уважение. На уважениях со всеми серьезно. Андай недооценка деген жоқ ешкімге. Өзімде Кореяға барғанда, осы бір апта бұрын заменаға барып тұрып, кәрістерді ұтып кеткен болатын. Так что мен оны білем. Недооценка, там туда-сюда. Ондай әңгіме жоқ бізде. И он тоже хотел сказать, что 57, кто там чемпион? Он Сейчас мог... 57 же нет уже чемпиона. Нет, Выясняем же, вот вдвоем. Не, 52. 53, да, можно сказать, Есть да? такое. 53 на данный момент чемпион Бигжан Аблакасым. Временный чемпион Бигжан Аблакасым, а на следующий пояс у Багдата Жубануш, прошу прощения. Nasib bo'lsa bu boydan o'tib kamar olsak, O'zbekistonda birinchi marta kamarga da'vogar, boydan o'tib olgandan keyin yutsam kamari nasib bo'lsa Bagdad. Вперед, может быть? Ну, хочу, говорит, Багдатом драться за второй пояс. Дай бог, иншаллах, я выиграю этот бой. Да? После этого боя, да, говорит. Давайте, почему Хотел бы с ним нет? драться. Это всегда не определяется, в любом случае, по регалиям бойца, потому что в ринге, в октагоне непонятно, что происходит. И удачи обоим бойцам, в любом случае. Мы можем все рассмотреть. Главное, чтобы фанатам было это интересно, и все. То, что ты дерешься в родном городе, вот для разных бойцов это по-разному. Для кого-то это волнительней, сложней, для кого-то это придает силы. Вот для тебя родной город это плюс или минус, то, что ты здесь будешь драться? Для меня это большой плюс, для меня это мотивация. Самый первый бой Лиги Найза я провел здесь, в городе Атырау, у себя на родине. И я думаю, что это не просто так, что я здесь буду биться за пояс, и, иншаллах, я буду чемпионом здесь. Валерий, смотрели ли вы бои Мейербека? И, ну вот, честно говоря, такая возможность вам предоставилась, вероятность, скажем так, стать чемпионом Лиги Найза. Как вы оцениваете вообще свои шансы? И чем будете удивлять 20 декабря? Всех приветствую, всем ассаламу алейкум. Я очень рад, что мне выпала такая честь. Значит,
руководство лиги что-то заметило, что-то знает, что-то увидело. Не просто так они дали эту возможность. Что буду чем удивлять? Всем понемножку. Немножко стойки, немножко борьба, немножко у стенки. Короче, всего понемногу. Один из последних боев Мирбека, смотрели вы или нет, с Азизханом Чешунгиевым. Он явно претендует на бой года. То есть Мирбек очень силен, никогда не отступает. Вы понимаете, что... Да, хороший бой я видел. Мне тоже понравился. Я бы тоже напретендовал его на бой года. Ассаламу алейкум, Мирбек. Ассаламу алейкум, Валерий. У меня вопрос такой, Мирбек. Валерий, насколько мы все видели, насколько мы все знаем, он убрал одного из топов твоего веса, Аканова Кущина. И как ты оцениваешь его шансы? Чем он может тебя удивить? Ну, алейкум ассалям. Во-первых, я думаю, я к всему готов, к его борьбе, стойке. И, иногда так бывает, человек, когда психологически и ментально, морально не готов, он может проиграть свой бой, даже если он на пике. Но, в свою очередь, скажу, что я готов на все 100% и готов себе заявить и показать себя завтра. Можешь сказать 3 минуса, которые ты видишь в Валерии? Приблизительно. Да, Его в бою. Не сказать, что у него есть минусы. Да, есть плюсы, определенные моменты есть, и завтра я это покажу в бою. Валерий, как ты оцениваешь навыки Мори? И ты можешь сказать его минусы, которые ты увидел? Вы по-любому команда разбирали его и изучали. Что ты скажешь на это? Всем ассаламу алейкум еще раз. Минусы я не буду раскрывать. Вы это все завтра увидите. Плюсы. Плюсы что? Хорошая ударка, хорошая борьба. За пояс просто так тоже не доходит. Это значит, есть уровень. Все, Рахмет. Валерий, вот вам тот же вопрос, что и Мирбеку. У вас обратная ситуация. Вы будете драться в такой арене, которая вся будет болеть за море. Для вас это будет тяжело или вам все равно в тот момент, когда вы заходите в октагон и клетка закрывается? Нет, мне вообще без разницы. Что там за клеткой. Главное, что внутри клетки будет, когда она закроется. Внутри клетки будет жара. Ребята, скажите что-нибудь такое классное друг другу, чтобы мы, зрители, захотели завтра посмотреть ваш бой. Послезавтра. Неважно. Завтра, послезавтра мы хотим это увидеть, но нам нужен какой-то классный такой пинок в виде ваших каких-то, я не знаю, ярких диалогов. Че, может, подеремся? Можем прямо здесь, да. Да. Как бы Че, что ни ехала? было. Погнали? Конечно, без проблем. Как бы что ни было, как бы это ни выглядело, но я съем вашего парня в субботу. Какалып қалма, натуре. Он сказал... Не подавись, точнее, да, ты не понял. Постараюсь. Зубы не сломай. Аналогично. Это было очень ярко. Спасибо, друзья. Что, ребята, на 5 раундов вы готовитесь? Или на 3 раунда, или на первый раунд только ставите акцент? На 6, на 7. Серьезно? Разницы нет. А ты что думаешь, Да, Мори? ты фантастика. Какой 6? Я готов на все 5 раундов, да. Хватит, да? Бензина. Должен. Да? Да, обязательно. Вы А тебе оба умеете бороться, вы оба умеете... Блин, борьба стойки- такая штука, да, стойки ее драться. понимают только любители борьбы, да. Вот кто борец, кто раньше занимался, он понимает. А вот ударка, это совсем уже другое дело. Я вот предлагаю, давай тебе пари, давай зарубимся со стойки, чтобы всем было интересно, чтобы не было такого борцовского матча. Я тоже умею бороться, ты тоже умеешь бороться, ты вообще всю жизнь отдал борьбе, но и мой тебе, так скажем, панч, да, давай зарубимся со стойки. Если ты хочешь стойки рубиться, тебе надо боксить. А это ММА.
смешанные боевые единоборства. Ну, понимаешь? получается, не будем, да, со стойки рубиться? Нет, будем все. Не, хотя бы один раунд. Давайте выберем. Просто один раунд для того, чтобы в стойке драться. Ехала? Ну, по возможности. Я не говорю, просто по возможности. Между собой интересно. Нет, ты же уверен в своей стойке, да? Я буду делать, что получится. Получится в стойке, будем в стойке. Получится в партере, будем в партере. А если не получится в партере? Значит, это другой будем придумывать по ходу боя. Ну хорошо, посмотрим. А ты что будешь делать? Я буду танцевать, кайфовать. Ну, ладно. Мне просто, знаешь, это не просто так, я думаю, что здесь началась моя история в Найзе, да? И здесь она продолжится, ну, в качестве чемпиона. Просто представь, это же не просто так. Ну, я думаю, да, что не просто так. Я здесь начал свой дебют в Лиге Найзи, и я здесь стану чемпионом. При моей публике, при моем городе, при моих болельщиках. Я в этом, иншаллах, на 100% уверен. Ну, посмотрим. Хорошо. Как ты будешь становиться чемпионом. Ты посмотришь. А ты посмотришь наоборот, как я стану чемпионом. Как это? Увидишь в субботу. Давай, посмотрим. Мори, а ты после боя с Азизханом долго восстанавливался? Тебе... Если честно, нет. Я уже приехал домой, день отдохнул, и у меня было такое чувство, как будто я сочкую. И следующий день уже был в зале, и то меня тренер выгнал, сказал, что иди ты чё, короче. Мне пришлось отдыхать неделю, потому что мне просто тренер сказал. А так со здоровьем, с восстановлением все нормально, все отлично. Я также тренировался 2 раза в день, также работал в школе. Ну, думаю, подготовка прошла хорошо. В этот раз я не готовился, сколько? 2-3 недели. И в этот раз я готовился полный лагерь. Расскажи, придут твои дети, вот ты работаешь в школе учителя физкультуры, это трогательно очень, придут твои дети тебя поддерживать? Про детей не знаю, но их родители, наверное, придут, да, и мои ученики, которых я тренирую в зале, они тоже придут. Все, кажется, ну, друзья, болельщики, братья. Все билеты купили? А то я сразу скажу, не запущу никого бесплатно. Ну, просто, родные, видишь, у нас такой город, они чисто по факту, вот пришли, здесь купили и зашли, короче. Ладно, хорошо. Это чуть момент есть такой, они заранее не покупают, они приходят. Ну, купят. Ну, да. Все. Ладно, простите, пожалуйста. Да, нормально. Any questions, guys? Не, по идее, ребята очень опасные. Оба очень сильные, очень опасные ребята. И красивые. Да, просто мало общего сейчас на данный момент. А так в целом, я думаю, после этого боя будет очень-очень интересно в этой весовой категории в 61 килограммов, так как оба сильные, оба достойные, оба голодные ребята, которые дерутся не ради денег, а ради наследия, ради жизни, можно сказать. Да, правильно говорю же, да? Валерий, Мори. Кстати, ребят, Мори, если ты победишь, против кого ты хочешь защитить пояс? Ну, как бы мы все знаем, то, что в этом дивизионе у тебя все казахстанцы уже, ну, кроме Валерии, в основном. Да, есть там некоторые, ну, есть парень вроде из Таджикистана, да? 4-й или 5-й номер, я забыл его имя. Ну, такой высокий, да, Шамолов, да? Ну, такой хороший тоже парень, интересный. Остальные, 1-й, 2-й, 3-й, 4-й номера, это все не то что казахстанские, а знакомые, братья, старшие братья, которые вместе тренировались, проходили сборы. И просто ятхоларми шоды. Еще в целом есть у меня планы. После того, но в первую очередь, это самое главное, сделать вес, потом выйти к бою, выиграть этот бой. Дальше у нас есть планы с командой определенные, и я вам это после боя раскрою. Валерий, как у тебя с весоломкой? Мы видим то, что ты прям реально большой для этого веса. Ну, мне так кажется. Проблем нет. Проблем нет. А против кого ты хочешь вот как бы этот защитить пояс? Мы мнение Мори услышали, то, что он против своих братьев не будет защищать пояс. Но мы все знаем то, что в этом весе есть Абу Нурбулат, если ты наслышан о нем. Готов ли ты защитить пояс, если, ну, как бы если выиграешь против него? Кого дадут, без разницы. Все приняли.
Все, тогда спасибо, ребят. Вопросы, все, да? Подпишите, пожалуйста,